Яғни сәлем, достар. Сәлем, достар! Бүгін бізде бір прикол болып жатыр, қараңыздар. Иә. Мен ұйықтап жатырмын, Аслан ойнап жатыр менімен. Иә. Достар, ол полда ұйықтап жатыр Мынаны бізде. қараңыздар, мен жүремін. Иә. Мынаны қараңыздар, көрдіңіздер ме? Иә, достар. Неге шығып кеттім? Иә. Көрдіңіздер ме? Мен мына Ерсафут деген мен. Көрдіңіздер, қалай мынау? Көрдіңіздер? Мына, Аслан, көрсетші. Қараңыздар. Секіріп жатырмын, иә. Иә. Мен мен кәдімгі өзім жүріп жатқандай отырмын, бірақ өзім не істеп жүрмін, міне, қараңыздар, секіріп ұйықтап жатырмын, иә. Мынандай, білесіздер ме, мынандай мынандай, қараңыз, қазір ұйықтап жатқандай боламын, ұйықтап жатқандай боламын қазір. Алмазым жоқ. Міне, ұйықтап жатқандай және секіріп жатыр. Иә. Сырғанап жатырмын, сырғанап жүрмін. Күн болды, күн болады. Иә, сіздермен болған Бірақ Ерсафут және Асик. Сау болыңыздар. Иә, сау болыңыздар.